Америкалық Pfizer вакцинасын енді жасөспірімдерге салуға ресми түрде рұқсат берілді. Ал бұл екпен денсаулық сақтау министрі Алексей Цой Қазақстанға келу үшін келіссөз жүргізіп жатырмыз, сәуірде елге жеткізіледі деген еді. Ресейлік ғалымдарда Спутник V препаратын балаларға жаппай салу науқаны биылдан қалмай басталуы мүмкін екенін айтып жүр. Біздің ғалымдар қай елдің екпесі болсын, епид ахуал тым нашарлап кетпей тұрған кезде министрлік вакцинаны тездетіп жеткізу жұмыстарын пысықтауға жет деген ойда. АКШ билігі 12 жастан асқан балаларға екпе салу 2 күннен кейін басталады деп отыр. Олар Pfizer вакцинасының сынағына қатысқан 2000-нан астам жасөспірімде екпенің тиімділігі 100% көрсетті дейді. Ал ресейлік ғалымдар биылдан қалмай Sputnik V вакцинасының құрамын өзгертпей-ақ балаларға салуға рұқсат берілуі әбден мүмкін екенін айтады. Балаларға екпе салу өте сақтықпен жүргізіледі. Алдымен 15-17 жастағы, кейін 12-14 жас аралығындағы балаларға кезең-кезеңмен салынуы мүмкін. Қазіргі уақытта ең тиімді саналатын Sputnik V вакцинасының дозасын бірнеше есе азайтып салуға болады. Клиникалық сынақ биыл жүргізіліп, осы жылдың соңында екпе салуға рұқсат беріледі деп ойлаймын. Ал екпе егілді деген құжатсыз қазақстандықтар шекара асып еркін шыға алмайды. Әйтпесе 14 күн карантинде оқшауланып, ПТР сынамасын бірнеше рет тапсыруларыңызға тура келеді. Ғалым Сәкен Әмірей вирусты балаларға үлкендердің шетел асып жұқтырып жүргені алаңдатады дейді. Енді мен біздегі информацияны қарасам, 7-8 рет өсіп кеткен жағдай болып отыр. Оның кейін оған енді неге сол вакцинаны қолданбасқа? Ресейдің шығарған вакцинасы Александр Гинзбург 2 жылға жетеді, бірақ ол 2 жыл оны зерттеп көрген жоқ. Қазковидті олар 8 ай деп, 8 айға шейін бұлар жасағаннан кейін соны қарап отырған. Қос ғалымда екпенің дозасы баланың салмағына қарай салынуы керек деді. Ал Гамалея институтының директоры Sputnik V екпесін өзінің 14 жастағы немересіне былтыр салдырғанын айтты. Әйгерім Ердәулет, Ринат Әбілхайыров, Информ бюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.